Алматы облысында 375 санкцияланбаған қоқыс үйінділер анықталды. Бұл жөнінде өңірдің басты коммуникациялар алаңына келген экология саласының мамандары мәлімдеді. Экологиялық реттеу бөлімінің басшысы Гаухар Әбілқасымованың айтуынша, Алматы облысы өндірісі дамыған аймақ, алайда соның салдарынан шығатын қалдықтар қоршаған ортаға зиян тигізіп отыр. Ақпаратқа сүйенсек, өңірде 5700 кәсіпорын бар, оның 146-сы ірі және орта, қалғаны шағын кәсіпорынға жатады. Айта кетейік, тауген өндіру, өңдеу, химия және жылу энергетикасы өнеркәсіп кәсіпорындар мен коммуналдық кәсіпорындар қоршаған ортаны неғұрлым ірі ластаушылар. Жыл сайын облыс аумағында 900 мың тоннаға жуық қатты тұрмыстық қалдықтар жиналып, оның 350 мыңы елді мекендерде түзіледі. Осы орайда Алматы облысы экология департаменті өзі де бұдан бөлік қоршаған ортаны қорғау күніне арналған мереке сәйкес үлкен Алматы облысында Қонаев қаласының орта мектеп гимназия оқушыларымен дүниежүзілік қоршаған ортаны қорғау күніне байланысты іс-шара өткізді. Оған барлық гимназия оқушылары жұмылдырылып, өздерінің жаңағы қол өнерлерін, экологияны қорғау тақырыбындағы суреттерін, өз өнерлерін және экологияны қорғауға қатысты өздерінің жаңағы жобаларын, кішігірім жобаларын ұсынып, үлкен сайыс байқау өтті. Сонымен қатар мемлекеттік экологиялық бақылау бөлімінің бас маманы Данияр Өмірбековтің сөзінше, былтырғы жылы атмосфераға рұқсат етілгізілген ластаушы заттардың шығарылуы 107 000 тоннаға жеткен. Космониторинг есептік кезеңінде Қазақстан ғарыш сапары акционерлік қауіптастығы геопорталының директері бойынша облыс аумағында 375 санкцияланбаған қоқыс үйінділері анықталды. Алматы облысы аумағында қатты тұрмыстық қалдықтарды басқару деңгейі қазір бір қалыпты деңгейде десек болады. Яғни былтырғы жылы жинақталған қалдықтардың 24,8% өңделсе, қазіргі таңда осы биылғы жылдың бірінші кварталы бойынша 4,6% өңделді. Ал жарты жылдық бойынша нақ бақталарат осы маусым айынан кейін белгілі болады. Ал айыппұлдарға келетін болсақ, осы департамент тарапынан осы жылдың өткен мерзіміне 14 тұлғаға әкімшілік айыппұл салынған болатын. Ол Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 324-344 баптары бойынша